Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, тікелей эфирде Семей жаңалықтар қызметі, студияда Аслан Ертісбаев. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Оқушылар саны 300-ден асатын мектептер жедел басқару жүйесіне қосылуы керек. Қазір облыстағы білім беру мекемелерінде 8000-ға жуық камера орнатылған. Жас еріктілер белсенді, еліміздің әр өңірінің белсенді студенттері Семейдегі форумда бас қосты. Көлік жүргізушілері жол ережесін сақтамайды. Күн сайын қала жолдарында ереже бұзған 200 көлік жүргізушісі тіркеледі. Абай облысында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихаттары депутаттарының кезектен тыс сайлауын дайындау және өткізу мәселелері бойынша көшпелі семинар-кеңес өтті. Оны Орталық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары Константин Петров және Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Сабила Мустафина жүргізді. Кеңеске жергілікті атқарушы органдардың, облыстық прокуратураның өкілдері, аумақтық сайлау комиссия мүшелері, халықаралық байқаушылар мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері сайлау заңнамасындағы өзгерістер мен толықтырулардан 29-1 мандатты округ бойынша Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына кандидаттарды тіркеу қорытындылары, сайлау алдындағы үгітті қаржыландыру, сондай-ақ ұлттық және халықаралық байқаушыларды тіркеу мәселелері туралы егжей-тегжейлі айтып берді. Біріншіден осы компанияда қолданыстағы заңнамадағы жаңашылдықтар бар. Екіншіден осы дауыстарды санау қажет. Қарапайым әкімшілендіру кез келген учаскеде дауыс беру басталғаннан бастап, хаттама рәсімделгенге дейін болады. Халықаралық бақылаушылардың, ұлттық бақылаушылардың қорытындыларына қатысқандарды онымен таныстырудың да өзіндік ерекшеліктері бар. Орталық сайлау комиссияның мүшелері бізге жұмыс сапармен келеді. Олардың мақсаттары алдымен оқу семинарды өткізу. Бізде бүкіл облыс комиссия мүшелері жинадық. Сол себептен біз бүгін заңнамаларға қандай жаңалықтар бар, қалай жұмыс істеу керек, қалай сайлауды өткізу туралы бүкіл кейстер бойынша оқу сабақтарын өткіземіз. Абай облысында қазіргі таңда 303 жалпы орта білім беретін білім беру мекемелері қызмет жасайды. Білім беру мекемелеріне 8000-ға жуық бейне камера орнатылған. Дегенмен ата-аналардың қауіпсіздік талаптарына қатысты алаңы басылар емес. Толығырақ тілші тарқатсын. Әрине, әрбір ата-ана жұмыста жүріп, не үйде отырып, мектептегі баласының амандығын ойлайды. Шартараптан түсіп жатқан ақпараттар ең сенімді деген жүйенің істен шығатынын, ең қауіпсіз дүниеден зор зиянның келуі мүмкін екендігін дәлелдеп жатады. Жаман айтпай жақсы жоқ. Қауіпсіздік шараларын тұрақты назарда ұстап, әсіресе балаларға табиғи не болмаса, адам қолымен жасалған апаттық жағдайларда өзін өзі қалай ұстау керектігін үйреткен абзал. Жақында Қарағандыда мектеп оқушысының мектепке балтамен маска алып кіргені жайында жаңалықты естідік. Сондықтан мен мектепке балаларды тексеріспен кіргізгенін қалаймын. Әрине, сөмкелерін толықтай тексермесе де, олардың да сөмкелерінде балта болмау үшін алғы шарттарда қолдану керек деп ойлаймын. Карточкалармен кіреміз. Карточка болмаса, проход етілмейді. Атын жазып, карточкасын жасап беріп, карточка автобусты карточкадан. Қала мектептерінде қауіпсіздік талаптарына қатысты арнайы семинарлар өткізіліп тұрады. Ғимараттар бейне камералармен қамтамасыз етілген. Дегенмен қауіпсіздік шаралары толықтай қамтамасыз етілген деп айталмаймыз. Мәселен, 13-ші мектепте қарапайым турникетте жоқ. Біз мектебімізде 34 бейне камера жұмыс жасап тұр. Оның барлығы орталықтандырылған дизель басқару басқаруына қосылып тұр. Соған қарамастан да енді мектепте тағы да қосымша биыл 10 камера жоспарланып отыр. Бейне бақылаудың да бір оқыс жағдай болса, түрлі сауалдарға жауап беретінін жоққа шығармаймыз. Бірақ камера қауіпсіздікті сақтай ала ма? Мәселе осында. Осы орайда мектепте қауіпсіздік ережелері бойынша оқыту, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп тұрғаны қажет. Приказом по школе у нас созданы
Мектеп жарлығымен қауіпсіздік комитеті құрылған. Жарлыққа сәйкес бізде арнай топтар мен командалар бар. Төтенше жағдай орын алған жағдайда өрт сөндіру, қоғамдық тәртіпті қорғау топтары, эвакуациялау командасы, медициналық және психологиялық көмек көрсету топтары жұмыс істейді. Мектепке қарулы адамдар кірген жағдайда бізде ескерту жүйесі бірден пультпен іске қосылады. Мектепті қаруланған адамдар басып алған жағдайда мектеп оқушылары мен оқытушылар бірден мектеп ғимаратының ішіне қамаламыз. Біз үшін ең бастысы қарулы адамдардың көзіне түспеу. Мектепте оқу тәрбие үдерісінде жағымды жағдай жасау. Мектеп маңы мен мектеп өмірінде оқушылардың өмір қауіпсіздігін сақтау білім басқармасының негізгі міндеті. Елдегі соңғы жағдайлардан соң Абай облысындағы білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздік шараларын күшейту қолға алынды. Мектептердегі өткізу режимі, дабыл түймесі, бақылау камералары қолға алынып, күзет қызметкерлері қатаң тексерістен өткізілуде. Қазіргі таңда 4000-ға жуық камераны жаңа техникалық талаптарға сай цифровой дейміз IP камераларға ауыстыру мақсатында арнайы бюджеттен қаражат бөлінді. Қазіргі таңда конкурстық процестер жүріп жатыр. Бізде 95% барлық білім беру мекемелері турникетпен қамтамасыз етілген. Енді мамандандырылған күзет қызметі мен 77 білім беру мекемесінен 69-ы арнайы келісімшарт жасасты. Бұл қазіргі таңда сол күзет пен қамтамасыз етілу керек білім беру мекемелерінің 90%-ын құрайды. Сондай-ақ қазіргі таңда арнайы бұйрыққа сәйкес оқушылар мен қызметкерлер саны 300-ден асатын білім беру мекемелері жедел басқару жүйесіне қосылу керек. Ал Абай облысы бойынша 140 мекеменің 92 білім беру мекемесі жедел басқару орталықтарына қосылған. Қалған 48 білім беру мекемесінде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Жұлдызай Маратқызы, Әділжан Бисенғазинов, Данияр Айдарбеков, Айдос Айтқалиев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Заманауи қоғамдағы еріктілер қозғалысы. Семейде осындай тақырыпта еріктілер форумы өтті. Бас қосуға Астана, Қарағанды және Алматы қалаларының студенттік қозғалысы мен еріктілер клубтарының өкілдері арнайы келді. Жиын барысында қатысушылар өзара тәжірибе алмасты. Толығырақ келесі сюжетте. Қаламызда заманауи қоғамдағы еріктілер қозғалысы атты ерікті жастар форумы өтті. Жиынның мақсаты Абай облысы студенттерінің арасында еріктілер қозғалысын жандандыру. Сондай-ақ жастардың бойында отан сүйгіштік қасиетті, белсенді азаматтық ұстанымды қалыптастыру. Бүгінгі өтіп жатқан шараның басты мақсаты бұл қаламыздағы Абай облысындағы еріктілер қозғалысын жандандыру. Бүгінгі шара бұл ұзақ мерзімді мейірімділік шараның бір баспалдағы деп айтуға болады. Өйткені осы форум традиционный форматында жылда біздің колледж ұйымдастырушы болады. Қоғам белсендісі Арман Мәшімовтың айтуынша, жастар еріктілікпен айналысу арқылы өз болашағына инвестиция құяды. Сол арқылы бойында коммуникативті қасиет пен кәсіби дағдыны дамытады. В целом, само волонтерство – это вещь очень нужная. Жалпы еріктілік өте қажет дүние. Оның жастар байқай бермейтін артықшылықтары бар. Кейбір ересек адамдар балаларына ақы төленбейтін мұндай істі жасаудың қажеті жоқ екенін айтады. Сол арқылы олардың санасына әсер етеді. Ал еріктілік ол өзін өзі дамытуға арналған алан. Форум қатысушыларының айтуынша, олар қоғамға қолғабыс жасауға мектеп қабырғасында дайын болған. Алайда мүмкіндік болмаған. Қазір студенттер өздеріне еріктілік үшін барлық жолдың ашылғандығын айтады. Это мероприятие позволяет студентам вот. Бұл шара студенттерге жастарға өзін дамытуға мүмкіндік береді. Бір-біріне көмектесіп, моральдық тұрғыдан қолдау көрсетіп, адамдарға және қоршаған ортаға қамқор болады. Еріктілік менің таңдауым. Мен мектеп қабырғасында жүрген сәттен бастап ерікті болып жақсылық жасағым келді. Мектепте мұндай мүмкіндік берілмеді, ал колледжде мен осының бәрін жасай аламын. Айта кетейік, форумға еліміздің әр түкпірінен тәжірибелі еріктілер қатысты. Олар Астана, Қарағанды, Алматы қалаларынан арнайы келген. Басқосуда қатысушылар өзара тәжірибе алмасып, ой-пікірмен бөлісті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жиындар арқылы жастардың еріктілік атты ерлік іске ынтас арта түседі. Шола Сұлтанмахмұдова, Ботагөз Дандыбаева, Елші Мағзымов, Семей телеарнасы. Жол қозғалысына қатысушылар арасында көлік тәртібін арттыру, жол қозғалысы ережесін бұзушылықтарының алдын алу мақсатында ағымдағы жылдың 20-24 ақпан аралығында жүргізілген қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шара қорытындылары бойынша 781 жол қозғалысы ережелерін бұзу анықталды. Оның негізгі себептері қозғалыс ережелерін елемеу, жүргізушілердің жылдамдықты рұқсат етілген шектен асыруы, көлікті мас күйде тізгіндеу.
басып озу ережелерін бұзу, қарсы жолаққа шығу. Тұрғындардың ақауы бар көлікті жүргізуде жол апаттарына келіп соғып жатады. Сонда яқы жаяу жүргіншілердің ережелерді сақтамау салдарынан болатын оқыс оқиғалар жиелеп кетті. Осы ретте тәртіп сақшылары жұртшылыққа жол жүру ережелерін қатаң сақтап, жолда әрдайым абай болу қажеттігін ескертеді. Құрметті жол қозғалысына қатысушылар, қаламыздағы жол қауіпсіздігі тікелей өздеріңізге байланысты. Сол себепті жол жүру ережесін қатаң сақтауға сұраймыз. Естеріңізде болсын, сіздерді үйлеріңізде күтуде. Хабарымыз жалғастырамыз. Абай облысы және Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі Абайдың Жидебай Бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени музейімен бірлесе «Мемлекеттік тіл менің тілім, адамзаттың бәрін сүй, бауырым» деп тақырымда дөңгелек үстел отырысын өткізді. Шараға қатысқан мектеп мұғалімдері мен студенттер қауымы Абай шығармашылығы мен тілге құрмет тақырыбында баяндамаларын оқып, мемлекеттік тілге қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Сонымен қатар музей ұжымы өзге тілді десе де қазақ тілін дәріптеп жүрген студенттерге арнап, Абайдың өмірі мен шығармашылығына арналған экскурсия өткізді. Қазіргі жастарға мемлекетіміздің мемлекеттік тілін жалпы деңгейін қалай көтеру керек, жастарды бір пікірін тыңдайық деп осындай Абай атындағы музей және де Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі осындай тамаша дөңгелек ой өрбіту осындай дөңгелек үстелін ұйымдастырып отыр. Пошла в садик и балабақшаға барған кезден бастап қазақ тілін үйрене бастадым. Басында өте қиын болды. Себебі тобымдағы басқа балалар қазақ тілін біліп келгендіктен ортақ тіл табыса алмадым. Біраз уақыт өткеннен кейін қазақ тілін үйреніп түсіне бастадым. Дауылпаз диктор Әнуарбек Байжанбаевтың 100 жылдығына арналған Қазақтың левитаны атты танысу кеші өтті. Кеш мақсаты өскелең ұрпақты диктор өмірімен, шығармашылығымен және шеберлігімен таныстыру. Толық ақпарат келесі жетте. Қазақтың талантты перзенттерінің бірі Әнуарбек Байжанбаевтың кіндігі Семейде кесілген. Қаланың орталықтандырылған нөмірі 12-ші кітапхана жүйесінің ұйымдастыруымен Қазақтың дауылпаз дикторы Әнуарбек Байжанбаевтың 100 жылдық мерейтойына орай Қазақтың левитаны атты кеш өтті. Әнуарбек Нығметжанұлы шағын хабарландыру оқудан бастап өмірінің соңына дейін Қазақ радиосында, теледидарында диктор, аға диктор қызметтерін атқарған. Аға буынның әлі күнге дейін құлағында эфир арқылы берілген республиканың тыныс тіршілігі жайлы әр түрлі жаңалықтар, саяси хабарлар ұзақ жылдар бойы Әнуарбек Байжанбаевтың ашық та әуезді кең тынысты үнімен жетті. Қазаққа аты әйгілі диктор болған, өзінің алтын даусымен әйгілі болған елге Әнуарбек Байжанбаевтың туғанына 100 жыл толуына орай бүгін біздің кітапханамызда Қазақтың левитаны атты таныстыру портреті өтіп жатыр. Бұл шараны өткізудің негізгі мақсаты осы қазақтың дикторы ең алғаш алтын даусымен белгілі болған. Іс-шара қонақтары өмірде талантты тұлғамен таныс болған. Оның жанында тағылымдамадан өткендерін сағынышпен еске алысты. Әнуарбек Нығметжанұлы қазақтың үнжариясынан өзге Қазақ фильм киностудиясындағы деректі фильмдер мәтіндерін дубляждағанын, оның әрбір хабарда жанрлық ерекшелігіне қарай құбылтып, түрлендіріп оқитыны жайлы естеліктермен бөлісті. Диктор өзінің барқыт даусымен тыңдарманның бойына қайсарлық пен жылулық сыйлай алған. Ол кісіні жалпы мынау қазақ өнерінде жүрген әсіресе журналистер мен дикторлар, мынау радио мен телевидениеде эфирге шығатын жандар ол кісінің оқу манерасын қайдан болса да іздеп тауып соған жаттығулары керек қой деп ойлаймын. Ол кісіге енді мысалға орыс телевидениесінде, орыс радиосында левитан деп левитанды керемет өздеріне биік мәртебе көреді. Біз неге Әнуарбек Байжанбаевты өзімізге мәртебе көрмеске? Қазіргі таңда Қазақ радиосында Әнуарбек Байжанбаевтың дауысымен жазылған 400-ден астам жазбалары, 10 мыңнан астам әдеби музыкалық шығармалары архив сөрелерінде сақталған. Рүстем Қайратұлы, Аружан Таубеков, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Қаланың орталық жағалауында семейліктер Масленица мерекесін атап өтті. Дәстүрлі мейрам славян халықтарына ортақ. Жиналғандар жағалауда ән тыңдап, көңіл көтеріп, құймақтың дәмін татады.
қысты шығарып салып, көктемді қарсы алады. Ауыр қыстан кейін көңіл көтеру үшін ойындар ұйымдастырылады. Айта кету керек, мерекелік жиынға өңірімізде тұрып жатқан түрлі ұлт пен ұлыстардың өкілдері қатысты. Бұл бір шаңырақ астындағы ынтымағы мен бірлігі жарасқан елдің көрінісін көрсетті. Мерекелік шараға келген семейліктер көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Біз қыста масленицамен бірге өткізіп, көктемді қарсаламыз. Бүгін ауа райында бізге болыс қандай керемет болып тұр. Табиғатта сұлу ағаштар ерекше жасанып алғандай. Мұнда келген барлық тұрғындар қуанышты. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен қорытындылаймыз. Семей қаласында волейболдан Қайым Мұхамедхановты еске алуға арналған Абай облысының чемпионаты өтті. Оған өңіріміздің 5 ауданынан 11 мен 17 жас аралығындағы ойыншылар келді. Қайым Мұхамедхановтың әдебиеттану саласындағы көптеген мақалалары қазақ әдебиетіндегі жаңа белесті айқындап, даму бағыттарын белгіледі. Ғалым ғылыми ізденістермен қатар ақындық, жазушы драматургтық, аудармашылық талантымен ерекше көзге түседі. Жас кезінде спортқа да жақын болған. Біртуар тұлғаны еске алуға арналған балалар лигасының көктемгі чемпионаты Абай облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының ұйымдастыруымен өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша аталған турнир 2016 жылы алғаш рет Қайым Мұхамедхановтың 100 жылдығына арнайы өткізіліп, содан бері үздіксіз жалғасын табуда. Настолько важно для нашей области Абай спортивным. Осынау маңызды шараға өз үлесін қосып жатқан жанкүйерлерге, ұйымдастырушыларға және барша спорт сүйер қауымға алғысымды білдіремін. Қайым Мұхамедханов қоғамымыздың басқа да даңқты тұлғаларысында ұлы Абайдың өсиетіне адал бола білген азаматтардың бірі. Бүгінгі турнир жоғары деңгейде өтіп, жас спортшылар тек қана жақсы әсер алады деген үміттемін. Тартысты додаға Абай облысының екі қаласынан, яғни Семей және Курчатов, сонымен қатар аймағымыздың 5 ауданынан құрама командалары келген. Жарыста 11 мен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер бақ сынасты. Бұл жарыс Абай облысының көктемгі чемпионаты Қайым Мұхамедхановтың еске алуға арналған. Жарыстың мақсаты осындай балаларды, жасөспірімдерді волейболға тарту, спортпен шұғылдануға икемдеу. 300 жас спортшының басын қосқан турнир жоғары деңгейде өтті. Әр ойыншының жарысқа барынтасымен дайындалғаны көрініп тұр. Жастайынан спортқа бейімделген балалар болашақта аталған спорт түрімен айналысуды тоқтатпай, келер жас буын арасында салауатты өмір салтын насихаттауды жөн көріп отыр. Мен осы жарысқа қатысқан өте қуаныштымын. Мен 23 мектептен оқимын. Осы Семей қаласының атынан шығып отырмын. 5-ші класстан бері қатысып жүрмін профессионально. Осындай жарыстарға көбірек қатысқанмын. Мықты командалармен ойнадық. Өте тартысты ойындар болды. Жарма командасымен ойнадық, Абай командасымен ойнадық. Сайыстың қорытындысы бойынша үздік ойыншылар Абай облысының құрама командасын іріктеліп, республикалық турнирлерде өнер көрсетуге мүмкіндік алады. Ерасыл Кенжебеков, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы. Ардамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Сіздермен бірге болған Аслан Етспаев, келесі кешке шейін аман сау болыңыздар.